еңбегімен ер атанып құрметке ие болып отырған Бөкен Қызғарин мерелі 80 жасқа келіп отыр. Бүгінде елге сыйлы қаламыз бен облысымыздың құрметті азаматы Бөкен Қызғарынның балалық шағы Зеленая роща ауылында өткен. 55 жылы 7 класс бітіргеннен кейін бізді қалқозға жұмыс қалды. 1960 жылдары саулық қой алып, қаратам деген жерде қой бағып, қоздатып, кигіз үйде тұрды. 1957 жылы біздің қалқоз жабылып, әкөл сапқозына нөмір 2-ші бөлімшесі болып қосылды. Бүгін ағамыз сол кезден бастап, еңбек сол қой шаруашылығында істей бастады. Осылайша Бөкен Қызғариннің шопандық дәуірі басталды. Қазақтың кең байтақ жері қой шаруашылығын дамытуға қолайлы екені белгілі. Қай еңбек болса да оңай емес, оның жемісін көру үшін тыным таппай еңбектену керек. 22 жыл шопан болған Бөкен ағамыз еңбегінің жемісін де көрді. 1967 жылы құрмет белгісі орденмен марапатталды. Және аудандық кеңестің депутаттығына да сайланды. 1966 жылы 100 саулықтан 126 қозалды. Ал 67 жылы 127 қозы, 68 жылы 1930 қозы, 1969 жылы 135 қозы, ал 1970 жылдары 141 қозы асып өсірген еді. 1970 жылы күзде Социалистік еңбегері атағын беріп, Ленин орденімен марапатталды. Енді жаңғыз семьям емес, маған сол Зеленая роща дейді ғой, қазір 11-ші ауылдың. Әккөлден сақманшықтар жібереді, көмекші жігіттер жібереді. Әсіресе сол 11-ші ауылда адал қызмет істеген азаматтар қатты көмек жасады. Сол әділенің басшысы көпе жанып Бейсенбек, сол кезде бұғалтыр болып істеген бейрамы зайкендер, Керейіп Дәулен, тағы ветеринар ибраш болып істеген азаматтар, зәкулер. Солардың көмегіменен өлім жітім болдырмай, аман сақтауыма олар да үлкен көмегін жасады. Ал енді түнгі күзі өті қой қоздағанда өте ауыр жұмыстар. Соған біздің ақсақалдар пенсияда болса да, тосшын ақсақал бір аяғы жоқ. Түні бойы сол қойларды қосысын орнына келтіріп, даже ауыздандырып, емшегін қырқып, үлкен жұмыстар атқарып қоятын біз келгенде. Енді тіпті істеме десе болмайды, қойдың астының шиырланып қалған ұзын шөпті төселген ғой енді. Соны ішін тазалап ортаға үйіп қоятын. Ана іші тазалап құрғап тұрсын, қозыға иісі тиет, қоз өледі деп. Біз айтпай-ақ өз істеп қоятын адамдар болды. Мұны айтып отырғаным біз жаңғыз мен емес, сол ауылдағы түгел ақсақалдар пенсияда болса да. Сол қойдың қоздауына күтіміне барлық. Ең қоздайтын көптің көбі біздің отделениеде болды, Зеленая рощада. Соған көп көмек жасаған сол ақсақалдар. Атақ даңққа ие болған социалистік еңбегерін коммунистік партия қызметке алуды жоспарлап, жоғары партиялық мектепке жіберу керек деп шешті. Сөйтіп Алматыға жол тартты. Бұл жерде де жақын достар тапты, соның бірі құрдасы Дауылбаев Құрманғали ағамыз. Мен партшколға оқығанда семьяммен бардым. Бүкін екеуміз сол біздің үйде субота воскресеньеде мынау сабағымызды пысықтап, сөйтіп екеуміз оқып, Маркстің еңбектерін оқып, Лениннің томдарын оқып сөйтетінбіз де. Бөкен деген енді азамат, бұл енді еңбекқорлы, сондай жолдасы сыйлай білетін, сондай қадірлі дос болдық. Далада құстардан басқа дәнең көрмейтін қой бағып жүрген адам сразу партшколға барып түскенде өзім таңғалып, мына болды аяғыммен басуға именетінмін. Партиялық мектепті 1983 жылы аяқтаған Бөкен Қызғариннің алдында үлкен жолдар ашылды. Бірнеше лауазымды қызметтер де ұсынылды. Дегенмен еңбек батыры өзінің туған өлкесіне оралды. 1983-88 жылға дейін ауылдық советтің төрағасы болып қызмет істеп, одан кейін 98-ге дейін ауылдық жұмысшыларға комитеттің төрағасы болып қызмет істеді. Зейнеткерлікке шыққанға дейін. Содан сол жылдары бірге қызмет істедік. Мен ауылды бөлімшеде управляющий болдым. Бірге қызмет істеп, бірге араласып, отбасымен араласып,
сондай жақсы адам болды, қызметіне де бәріне адал, еңбек қор, еңбекшіл. Қалай істеді келді оны? Сол жерден халқы біледі ғой. Шаман дүзген келгенше істедім. Оның кейін үкімет құлақ қалды, партия құлақ қалды. Содан кейін правкомға ауыстым. 5 жылдай сонда істедім. Қысқасы енді сол. Сапқоз қолағаннан кейін енді әр жағында пенсияға өттік, пенсияға өттік. Қалада тұрып отырмын қазір 20 жылдан асты. Туған күні қайырлы болсын, өмір жасы ұзақ болсын, дені сау болсын, жан жақтағы туыстар аман болсын, немере жиендеріміз аман болсын, отанымызға тештік болсын. Бөкен құрдасым, мынау 80 жас, мен де келдім, сен де келдім, құтты болсын. Денің сау болсын, әрмен қарай жүре берейік. Вот. Қанша Алла Тағаланың берген жасы, соны жасап, қазір осы уақытта сыйлы болып қалған өмірде анау нелердің жиендерің, нелерің бар, қыздарың бар, туыстарың бар, аман болып, аман болайық осы, отанымыз тыныш болсын. Ауылдастар ісіңді айтып мақтанады, өзіңнен үлгі-өнеге алып қалады. Отан үшін істеген еңбектерің ертеңгі тарихта сақталады деп Бөкен ағаға зор денсаулық тілеймін, әрқашанда ортамызда жүре берсін деймін. Бөкен ағамыз Қазақстанның коммунистік партиясының 14-ші және 15-ші съездерінің делегаты. Оның есімі Қазақстанның алтын кітабына жазылған.